Бүгін Астана төрінде өткен облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаевтың баспасөз мәслихаты белгіленген уақыттан асып кетті. Себебі журналистер тарапынан сұрақ өте көп болды. Орталық коммуникациялар қызметіне анау-мынау емес 34 бақ өкілі тіркеліпті. 1:35 тікелей эфирдегі баспасөз мәслихатының трансляциясы. Одан бөлек және 25 минут белгіленген уақыттан тыс бетпе-бет экспресс сұхбат. Бас аяғы 2 бойы облыс әкімі назар нысанасында болды. Қызылорда Алматы не Астана емес, дей тұрғанмен біздің облысқа деген қызығушылық басым. Ол түсінікті де, неше жыл бойы бойына қан жүгірмеген шыны зауыты іске осылды. Неше жыл бойы назарсыз жатқан Қызылорда Жезқазған трассасының құрылысы басталды. Сан жыл бойы сан рет айтылып қағазда қалған әуежай терминалының құрылысы қарқын алды. Жергілікті кәсіпкерлер жомарттық танытып, талай іске ұйытқы болып жатыр. Санамаласақ, саналы адам саусақ бүгіп, шүкір дейтін мыңсан іс жасалып жатыр. 2023 жылдың 4 айында облысымызда әлеуметтік экономикалық дамудың оң динамикасына қол жеткізілді. Қызылорда облысының бюджеті 593 миллиард теңгені құрады. Бұл 2022 жылғы бюджет көлемімен салыстырғанда 205 миллиард 700 миллион теңгеге, яғни 53% артты. 2022 жылдың қазан айынан бастап, облыста өңдеуші өнеркәсіпке серпін беретін шыны зауыты нақты жұмысын бастады. Өткен жылы зауыт елімізді 32 мың тоннадан астам өніммен қамтамасыз етті. Ағымдағы жылдың 4 айында 3,5 миллион текше метр шыны өнімі өндірілді. Бүгінде аймағымызда демеушілікпен барлығы 30 миллиард 100 миллион теңгенің жобалары жүзеге асуда. Айтарын болса, әңгімеге арқаусың деген тәмсіл бар. Сонда болса керек, сауал өте көп болды. Бәріміз білетіндей, Қызылорда облысы елімізді күрішпен толықтай қамтамасыз етіп келеді. Бірақ жыл басында күріш бағасы біршама қымбаттаған еді. Осыған байланысты негізсіз бағаны көтеру фактісімен тергеп-тексеру жұмыстары қабылданған еді. Осыған байланысты өзіңіздің ойыңызды айта кетсеңіз. Әлемдік деңгейдегі ең экологиялық апаттардың бірі Арал теңізінің тартылуы. Осы орайда жалпы құрғақтан ұшқан тұзды құм экологиялық жағдайға кері әсерін тигізері сөзсіз. Осы бағытта сіздер тарапынан қандай шаралар атқарылуда? Ауыл аманаты сынды бізде бағдарламалар бар. Осы бағдарламалар өңірде қалай жүзеге асырады? Тұрғындар барлық тұрғынға игілігін көре ала ма оны? Арал ауданы Сексеуіл кентінде аурухана құрылысы 2020 жылы басталғанын білеміз, бірақ содан бері құрылыс әлі аяқталмай келеді. Осы уақытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қызылордада соғылатын стадионды қай құрылыс компаниясы соғады деген? Орталық коммуникациялар қызметіне арнайы келіп сұрақ жаудырған журналистерден бөлек Zoom арқылы қосылған, телефон арқылы сауал тастаған әріптестер қатары қалың болды. Баспасөз мәслихаты аяқталған соң облыс әкімі бақ өкілдерімен дереу қоштасқан жоқ. Аяқ асты экспресс сұхбат беру неде тура келді. Сұрақ төркіні әр алуан болды. Шаруалардың көбінің оған ынталандыруы болмаса, бір субсидия беру, осы жаңа сорттар, жеңілдік беру механизмдері қарастырылды. Әрине бар. Бізде мысалы Жақаев институты бар. Осы күріштің жаңа сорттарын өндірумен, енгізумен тікелей айналса да, оларда біраз жаңа сорттары қазір енгізіліп жатыр. Солардың барлығын жақсы нәтиже беретін болса, біз соны алып, демек, жер арқылы таратып беруге де дайынбыз. Ал одан бөлек бізде жаңа айттым, Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы да біраз жеңілдіктер жасалып жатыр. Бұл бұрында маған дейінде жасалған кезінде 2007 жылы мысалы ол кезде Мұхтар Абрарұлы Құлмұхаммед облыс әкімі сол кезде Краснодардан жаңа сорттарын алып келген Янтар, Лидер, олар қазір әлі күнге дейін пайдаланып келе жатыр. Оның алдында Ақмаржан, оны да біз әлі күнге дейін пайдаланып келіп жатырмыз. Әрине, қай басшы да сол елдің енді өскенін, өнгенін қалайды, ол дұрыс болған. Сондықтан біз ізденіс үстіндеміз қазір. Жаңа сорттарын міндетті түрде алып келеміз. Соны өндіріске бізді ойымыздағыдай болса, нәтиже болатын болса,
енгіземіз. Бір атап өтерлігі баспасөз мәслихатының тақырыбы Қызылорда облысының әлеуметтік экономикалық дамуы. Алайда сауалдар тақырып аясынан әлде қайда шығып, сан мәселені қамтып үлгерді. Регламент деп ешкімнің сауалы үзілген жоқ. Барлық бұқаралық ақпарат құралдарының өкіліне жауап берілді. Толығырақ ұштаған ақпараттық сараптамалық бағдарламасынан көре аласыздар. Астанадан Айнұр Тұңғышбаева, Талғат Әлменов, Тоқтар Бұқарбайұлы, Қызылорда телеарнасы.